Ливан мемлекетінің Джуния қаласында самбодан және жауынгерлік самбодан Азия чемпионаты өткен болатын. Құрлықтық додада Қазақстан құрамасы сапында Жамбыл облысының бозгүлем шеберлері 5 алтын, 3 күміс, 1 қола жүлдеге қол жеткізді. Жасөспірімдер сапында Әділет Ахметқали, Бибарыс Нұғман, Сара Шугаева алтыннан алқа тақса, жастар арасында Қазбек Ракишев жеңіс тұғырынан көрінді. Байрақты бәсекеге Азияның 26 мемлекетінен 260-тан аса спортшы кім мықтыны анықтаған болатын. Азия чемпионатына біздің Жамбыл облысымыздан 8 спортшымыз қатысты. Сол 8 спортшының 5 спортшымыз алтын медальға ие болды. 2 спортшымыз күміс, 1 спортшымыз қола медальға жеткізді. Енді бұл жерде ең үлкен жетістік Сатқын Алиева Аяна деген қызымыз жауынгерлік самбыдан әйелдер арасында Азия чемпионы болды.